Сәлеметсіндер ме, балалар? Бізде жаратылыстану сабағы. Бүгінгі біздің өтетін тақырыбымыз «Жарық не үшін қажет?» деп аталады. Бүгінгі сабақта сен жарықтың қай жерде қажет болатынын білесің, жарық көзі не үшін керек екенін түсінесің. Сен білесің бе? Адамдар бағдаршамды не үшін және қай жерде пайдаланған екен? Осы сұраққа жауап беру үшін келесі бейне жазбаны тамашалайық. Қызыл көзін ашқанда сынық сүйем баспалға. Сары көзін ашқанда қарап қалма аспанға. Жасыл көзін ашқанда өте бергін жасқанба. Жол жүру ережесін реттеп тұратын бағдаршамның қызметін бүлдіршіндерге осылайша өлеңмен оңай жеткізе аламыз. Балалар, суретке қарап айтып беріңдер, жарық қай кезде қажет? Адам жарықты қалай пайдаланады? Сендердің дұрыс жауап беріп отырғандарыңа сенімдімін. Тыңдайық. Жарық көзі, жарықтандыру, қолайлы өмір сүру және жол бойындағы қауіпсіздікті сақтау үшін қажет екен. Есіңде сақта. Ғимараттар жарық және жайлы болу үшін шам, аспашам, шырағдан және тағы да басқа жасанды жарық көздері пайдаланылады. Сонымен қатар сахнаны жарықтандыратын софиттер, прожекторлар бар. Жалтылдақ шамшырақтар, яғни мигалка деп айтамыз, я? Автокөлік үстіне орнатылатын жарық сигналдарының бірі. Ол барлық автокөліктерге арнаулы автокөлікті өткізіп жіберу қажеттілігін ескертеді. Ойлан, жаңа жыл мерекесінде мектеп қандай жасанды жарық көздермен безендіріледі? Ол не үшін қажет? Дұрыс айтасың. Мерекелік көңіл күй сыйлау үшін және жарық болу үшін. Бұлардың барлығы балалар жасанды жарық көздері екен. Мерекелік көңіл күй сыйлайтын дала қызғалдақтарымен сендерді таныстырғым келіп тұр. Дала қызғалдақтары ол Қазақстанның мақтанышы. Маусым айында Қазақстанның барлық қорықтарында ұлттық саябақтарында қызғалдақ күнін атап өтеді екен. Бұл мерекенің негізгі мақсаты көпшіліктің назарын қызғалдақтың сирек кездесетін түрлеріне аудару. Балалар, сендердің алдыларыңда осы сирек кездесетін қызғалдақтың түрлері. Ол Островский деп аталады, Грейк және Кауфман. Ал жойылып бара жатқан Регель қызғалдағының дүние жүзіндегі жалғыз популяциясы Іле тауларында сақталған. Керемет! Сен білесің бе? Ұшатын шамдарды үйлерден, ағаштардан, жанғыш заттардан алыс жерде тек ересектермен бірге ұшыру керек. Осыны есімізде сақтайық. Ұшатын шамдар өте әдемі көрінеді. Оны келесі бейне жазбадан сабағымызды қорытындылай келе, қазіргі заманда жарықты пайдаланбайтын жерді табу қиын. Адам баласы жарықты
жұмыстан басқа жағдайларда да пайдаланады. Қолайлы өмір сүруіне, өзінің қауіпсіздігі үшін белгі беру құралы ретінде және жол бойында пайдаланады екен. Сонымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Жақсы, сау болыңдар!